Тәуелсіздікті қадірлеу тарихқа тағзым етуден басталады. Азаттық жолында құрбан болған бабалар бізге тіліміз бен дінімізді, ұлттық құндылықтарымызды аманат етіп кетті. Бүгінгі ұрпақ мұны жақсы ұғынады. Осы орайда Аманат партиясы жастар қанатының мүшелері арнайы жиын өткізіп, студент жастарға алаш рухын тағы бір сезіндіргендей болды. Бұдан кейін жиналғандар ұлт қайраткерлерінің ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, өткенге салауат айтты.